Басқа жаңалық. Юань патшалығында қыпшақ батырларының рөлі қандай болды? Дәл осы тақырыпта Дешті Қыпшақ ғылыми зерттеу орталығы мен Мемлекет тарихи институты бірлесіп дөңгелек үстел өткізді. Бабалар ізімен тарихи ғылыми экспедициясының жетекшісі Сапар Ысқақовтың шақыруымен жиынға Жапониядағы Риккё университетінің профессоры Ясухиро Йокаичи келген. Оның негізгі зерттеу тақырыбы Юань империясының тарихы екен. Айтуынша, кезінде Жапонияға шабуылдаған Құбылай ханның жауынгерлері негізінен қыпшақ, Қаңлы, Найман және Жалайыр руының батырларынан құралған. Бүгінде Фукуока қаласында оны дәлелдейтін мұражай жұмыс істейді. Жауынгерлерінің әскери киімдері, дулығалары, қару-жарақтары толықтай түркі және дешті қыпшақтікі, дейді мәртебелі қонақ. Моңғол империясында түркілердің, соның ішінде қыпшақтардың орны ерекше. Тарихи деректерге қарағанда, көбіне ханның жеке жасағы қыпшақ батырларынан тұрған. Юань патшасы Құбылай Жапонияға шабуылдағанда жауынгерлерінің арасында түркілерден шыққан қолбасшылар болған. Соғыстан кейін олардың кейбірі еліне қайтса, кейбірі сол жерде қалып жергілікті халықпен біте қайнасып кетті.